Баршаңызға сәлем достар. Бүгін суши жасайтын боламыз. Ол үшін бізге 400 грамм күрішті жақсылап жуып, табамыз қыздырып, кішкене май қосып, күрішімізге су құйып екелі пісіріп аламыз. Пісіріп болғаннан кейін 1-2 чайная ложка қант, шекер, және уксус, бір кішкене жарты стакан су құйып, жақсылап араластырып ерітіп аламыз. Күрішімізге құйып жіберіп араластырып қоямыз. Ал енді нори жапырағын алып, осылай жайып, күрішімізді жақсылап орналастырып, жайып шығамыз. Осылай бір етіп, қасықтың көмегімен жайып шығамыз. Жабысса, ана қасықты суға аламыз да. Жабыстырып, осылай бір етіп жайып шығамыз. Енді бұны жақсылап, абайлап, екінші жағын аударып аламыз. Жақсылап, аккуратно аударып алып, творожный сырды бізді кондитерлік мешокқа салып, жақсылап бір сызық етіп салып шығасыздар. Одан қиярымызды құрап, ұзынша етіп, 2-4 солып салып ерістір. Өзіңізге қалай ыңғайлы солай бересіздер. Мінекей осылай орналастырып, енді жақсылап орап шығамыз. Осындай бамбуковый төсенішпенен соның көмегімен жақсылап орап, жақсылап басып отырып жұмыс жасаймыз. Осылай басып тұрып, екі жағы шығып кетеді, одан ештен кетпейді. Енді үстіне Филадельфия жаңа семга, копченая семганы жақсылап жұқалап турап, менікі қалың болып кетті, мына жерде. Кесіп, осылай үстіне орналастырамыз. Жетпеген жеріне, ең астына кішкентай бөліктерін жауып жүрейін, ештен кетпейді. Тағы да жақсылап орап, қысып, нығыздап басып шығамыз. Аралары осылай ашылып кетеді, ештен кетпейді. Оны қойып қоямыз да, екінші сушиіміз жасаймыз. Нориден тағы да осылай күрішті екінші қайтара салып шығамыз, барлығын орналастырып. Тегіс болуы тиіс, жан-жағымызға жағып. Енді бұның арасына жаңағы қияр саламыз. Қиярды орналастырып болғаннан кейін творожный сырымызды саламыз, семгамызды саламыз. Қанша бар, мен соншама салдым. Салып жібересіздер. Творожный сырымызды осылай бір етіп салып жақсылап орап шығамыз.
бірінші рет жасағандықтан осылай болып шықты. Жақсылап орап, қысып, екі жағы шығып кетеді, іштен кетпейді. Салып мына ұстап жібереміз, ішіне салып. Артық жерлерін пышақтың көмегіменен осылай екі жағынан басып тұрып жұмыс жасаймыз. Мінекей, осы норийымыз дайын болды. Филадельфиямен неден жасалған, енді кесеміз жақсылап отырып. Холодильникке салып қоямыз. Үшінші сушиімізді тоже жаңағыдай қылып жасаймыз да, бір жұмыртқа жарып, оған жақсылап осыны аунатып, үстіне ұнмен красителді араластырып қуырып аламыз. Бұл кішкене ортасынан бөлініп, кішкене метр шығып қалды, сондықтан қалай бар солай салып жатырмын. Осы филадельфиямен норийден жасалған сушиіміз дайын болды. 1 сағаттай тұрды, ал рахмет. Көріп шыққандарыңызға рахмет.